Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі жаңа сабақтың тақырыбы бір өлшемді массив. Массив ұғымымен танысайық. Массив француз тілінен аударғанда қуатты, тұтас дегенді білдіреді. Бір текті заттар немесе нысандардың тұтас алғандағы жиынтығын білдіретін ұғым. Мысалы, тұрмыста тұрғын үй массивтері, яғни тұрғын аудандар, орман массивтері, орман алқаптары деген сияқты ұғымдармен бірге қолданылады. Массив біртекті деректердің бірізділігі, оның элементтері әртүрлі индекстермен ерекшеленетін ортақ атаумен біріктірілген. Математикада да, программалауда да массив ретінде сандар тізбегі қарастырылады. Мысалы, 2, 4, 6 жұп сандар тізбегі. Математика мен программалауда массив осы сияқты формуламен өрнектеледі. Программалауда мұндай тізбекті бір өлшемді массив деп қарастырады. Массив жайлы негізгі деректер: массивтің түрлері: бір өлшемді массив, екі өлшемді массив, көп өлшемді массив. Массивтің типтері: сандық, мәтіндік, символдық. Массивтің ерекшелігі: элементтердің барлығы бір типті. Элементтер бір атаумен аталады. Элементтер жатты қатар орналасады. Бұл кестеде массив құрылымы. Мұқият назар аударамыз. Бұл жердегі А массив атауы. Және тік жақша ішіндегі 4 бұл массив элементінің индексі. Ал 23 массив элементінің мәні. Бұл жердегі массивті таныстыру, яғни from array import array. Бұл жердегі А, жаңа айтып өткендей, бұл массив атауы. Бірде типтегі массив элементтері құралған. Астыңғы жағындағы бұл тізім. А тізімі бүтін сан, символ және нақты жолдық типтерден құралған. Мысалы, төмендегі мына программа кодында А массиві 5 элементтен тұрады. Массивті экранға шығару үшін А массивін көрсетіп, орындау пернесін басу жеткілікті. Енді жазып көретін болсақ, осылай shell бетіне жазып болғаннан кейін Enter пернесін басып көруімізге болады. Егер А массивін A, X, Y, Z түрінде берсек, массив элементтерін X-тен бастап Y-ке дейін Z қадаммен шығады. Екінші суретте көрсетілген. Питонда массивтің орындарын соңынан бастап та оқуға болады. Соңынан басталғаны ол бірден басталады. А массиві үшін кері қарай -1, -2, -3, -4, -5 деп индекстері жазылады. Бір өлшемді массив элементтерін енгізу. Бір өлшемді массив элементтерін енгізу үшін from array import array мен таныстыру керек. Осы кодты жазып, тексеріп көрейік. Ол үшін shell бетіне файл, жаңа бет ашамыз. Бұл жердегі жаңа бет бізге код жазуға мүмкіндік береді. N тең int input массивтің ұзындығын енгізеді. Input оператор арқылы енгізілген деректер жолдық деректер болады. Оны санға айналдыру үшін int'ті қолданып тұрмыз. Келесі A тең 0 көбейтілген n. Компьютер жадынан массив элементтері үшін ұзындығы n бөледі. Мысалы, n тең 10 болған жағдайда дәл осында көріністе болады. Келесі for циклын қолданамыз. I үшін цикл мәні 0 мен 9 арасында өзгереді. Келесі AI input программа қатары массив элементтерін пернетақтадан жеке-жеке енгізеді.
Келесі экранға шығару үшін print функциясын қолданамыз. Енді нәтижесін көру үшін run батырмасын басамыз және сақтаймыз. Енді нәтижені тексеру үшін n10 деп берейік. Мінекей біздің программамыз орындалды. Дәл осылай өздеріңде жасап, тексеріп көрулеріңе болады. Оқушылар енді ары қарай практикалық жұмыс жасаймыз. Мына берілген тапсырманы орындап көрейік. Ұзындығы n-ге тең AN массиві берілген. Осы массивтегі оң элементтердің қосындысын тап. Яғни 0-ден үлкен сандардың қосындысын шығаруымыз керек. Ол үшін осы кодты ары қарай өзгеріс енгізіп, жазып көрейік. Яғни екінші for циклін қолданамыз. Одан кейін шарт қоямыз. Егер A иеміз үлкен болса 0-ден, онда S-ға қосып отырамыз. A-ді print S. Енді тексеріп көреміз. Ол үшін run батырмасын басып, алдымен сақтаймыз. Енді мына берілген сандарды береміз. Әуелгіде 5, одан кейін 5 санды енгіземіз. 1, -2, 6, -9 және 10. Одан кейін Enter батырмасын басып, нәтижесін көреміз. Мінекей 17 шықты. Біздің кодымызды көрейік. Яғни, осы 5 санның арасынан 0-ден үлкен сандардың біз қосындысын экранның бетіне шығардық. Ол 17. Оқушылар ары қарай сабағымызды жалғастырамыз. Мына тапсырмаларды, яғни есептерді шығаруымыз керек. Бір өлшемді массивтерге есептер шығару. Ең бірінші есеп, бір өлшемді ұзындығы 10-ға тең A10 массиві берілген. Осы массивтегі оң элементтер санын тап. Яғни қанша элемент оң, сол элементтердің санын санап табуымыз керек. Оған дәл осы кодты қолданамыз. Бұл жерде тек мына A-дің орнына 1-ді салсақ жеткілікті. Енді тексеріп көреміз. Осындай сандарды берейік. Яғни минус сандарды береміз. Мінекей, бірінші есеп осымен шықты. Осы 10 санның арасынан 0-ден үлкен сандардың біз санын таптық. Олар міне 3, 4, 5. Яғни жауабы 5. Енді ары қарай осы есептердің ішінен қайсысын шығара аламыз, соны шығарып, үйде орындап көрейік. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар.